Мумтахана сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Уа иман келтіргендер, менің дұшпандарымды да, өз дұшпандарыңды да дос тұтпаңдар. Олар сендерге келген ақиқатты жоққа шығарып, онымен қоймай, Раббыларың Аллаға иман келтіргендерің үшін, Алла елшісінде өздеріңді де сыйғызбай, ата-қоныстарыңнан қуып жатқанда, сендер оларға сүйіспеншілік танытсаңдар, сонда бұл қалай? Егер менің жолымда күресу әрі разылығыма бөлену үшін, үй-жайларыңды, ата-қоныстарыңды тастап шыққан болсаңдар, онда оларды дос тұтушы болмаңдар. Сендер оларға сүйіспеншілік танытып, сыр алдырып қоюдасыңдар. Ал мен сендердің нені жасырын, нені жария түрде істеп жүргендеріңді жақсы білемін. Ендеше, араларыңнан кімде-кім оларға сүйіспеншілік танытып, сыр ашатын болса, онда шүбәсіз ол тура жолдан тайғаны. Егер олар сендерден басым түсе қалса, дұшпан болып шыға келеді. Сендерге қолдарыңмен де, тілдерімен де қолдарынан келген жамандықтың бәрін істеп бағады. Һәм сендердің де өздері сияқты кәпір болғандарыңды қалайды. Қиямет күні сендерге жақындарың да, бала-шағаларың да пайда бермейді. Ол күні Алла сендерді дүниедегі сенімдерің мен іс-әрекеттеріңе қарай бір-бірлеріңнен ажыратады. Алла не істеп, не қойып жүргендеріңді толық көруде. Шынтуайтында, Ибрахимде және онымен бірге болған мүміндерде сендер үшін жақсы үлгі-өнеге бар. Олар өздерінің күпірлікте табандаған қауымына, біз сендерден де, Алладан өзге табынып жүргендеріңнен де аулақпыз. Біз сендерді де, сенімдеріңді де қабылдамаймыз. Бір Аллаға ғана иман келтіргендеріңе дейін арамызда мәңгілікке бітіспес дұшпандық пен айықпас өшпенділіктің орнағаны анық деген еді. Дегенмен Ибрахимнің әкесіне айтқаны, сіз үшін Раббымнан кешірім тілеймін, алайда Алланың қалауына қарсы сіз үшін еш нәрсе істей алмаймын деген сөзінің жөні бөлек. Ибрахим және маңайындағы мүміндер, уа Раббымыз, бір өзіңе ғана тәуекел етіп арқа сүйедік. Жан тәнімізбен бір өзіңе бет бұрдық һәм түбінде өзіңе қайтамыз. Уа Раббымыз, бізді күпірлік қылғандармен сынай көрме. Яғни кәпірлерді бізден үстем қылып, бізді олардың қас-қабағына қаратып, қиын жағдайға душар ете көрме. Бізді кешіре көр. Күмәнсіз сен азизсің, бәрінен үстем әрі ұлысың, хакимсің. Әрісің мен әрбір үкімің хикметтерге толы болған асқан даналық иесісің деп дұға еткен еді. Шүбәсіз, оларда сендер үшін, Аллаға және ақирет күніне қауышуды қалайтындар үшін жақсы үлгі-өнеге бар. Ал кімде-кім одан сырт айналып, кері кетсе біліп қойсын. Алла ғани, ешкімге һәм еш нәрсеге мұқтаж болмаған әсте ортаймайтын байлық иесі. Хамид, бар мақтау мен шексіз шүкіршілікке әбден лайық. Алланың үкімдерін басшылыққа алыңдар. Қайдан білесіңдер? Бәлкім Алла сендермен жауласқан дұшпандарыңның арасында өзара сүйіспеншілік, достық орнатар. Өйткені Алланың барлық нәрсеге құдіреті жетеді. Алла ғафур, құлдарының күнәлері қанша жерден үлкен болса да, тәубе еткендер үшін өте кешірімді, әрі рахим. Әсіресе тәубешіл мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Алла сендерді өздеріңмен дін үшін соғыспаған және өз атамекендеріңнен қумағандарға жақсылық жасаудан, һәм оларға барынша әділ болудан тыймайды. Шүбәсіз, Алла әділдікке, адам құқығына ерекше мән беретіндерді жақсы көреді. Керісінше, Алла сендерді өздеріңмен дін үшін соғысқан және өз атамекендеріңнен қуған, һәм қуылуларың үшін қолдарынан келген көмекті аямаған кәпірлермен дос болудан тыяды. Ендеше, кімде-кім оларды дос тұтса, міне солар нағыз залымдар. Уа иман келтіргендер, қатарларыңа қосылу үшін иман айтып, хижрет етіп келген мүмін әйелдерді сынап көріңдер. Алла олардың иманын бәрінен жақсы біледі. Егер сынап көргеннен кейін, олардың шынымен мүмін екендігіне анық көз жеткізсеңдер, онда оларды кәпірлерге кері қайтармаңдар. Бұдан былай, олар кәпір күйеулеріне адал емес, кәпір күйеулері де олар үшін адал жар бола алмайды. Сонымен қатар, күйеулерінің оларға берген мәһірлерін қайтарыңдар. Ал сендерге келсек, тиісті мәһірлерін беру арқылы, олармен некелесетін болсаңдар, күнәға қалмайсыңдар. Сондай-ақ, кітап иелеріне жатпайтын кәпір мүшрик әйелдерді некелеріңде ұстамаңдар. Талақ қылған кәпір әйелдеріне берген мәһірлеріңді қайтарып алыңдар. Кәпірлер де исламды қабылдап, сендерге қосылған әйелдеріне берген мәһірлерін өздеріне қайтаруларыңды талап етуге толық құқылы. Міне бұл Алланың үкімдері. Араларыңда үкім беретін бір өзі. Өйткені Алла әлим, шексіз ілім иесі, хаким. Әрісімен әрбір үкімі хикметтерге толы болған асқан даналық иесі. Егер жұбайларыңның бірі діннен безген бойда кәпірлерге қашып кетсе,
Кейін сол кәпірлермен соғысып жеңіске жетсеңдер, әйелдері қашып кеткен ерлерге түскен олжадан алатын үлестеріне қоса, мәһірге жұмсаған дүниенің мөлшеріндей үлес беріңдер. Өздерің иман келтірген Аллаға шын көңілден тағзым етіңдер. Һәм оған қарсы келуден сақтаныңдар. Уа ардақты пайғамбар, жаңадан иман келтірген әйелдер алдыңа келіп, Аллаға ешкімді һәм еш нәрсені серік етіп қоспау, ұрлық қарлыққа бармау, зина жасамау, балаларын өлтірмеу, бөтен баланы, немесе басқа біреуден тапқан баласын күйеуіне теліп өтірік айтпау, бірде-бір игі істе саған қарсы келмеу мәселелерінде саған ант бергілер келсе, анттарын қабылда. Һәм олар үшін Алладан кешірім тіле, өйткені Алла ғафур, құлдарының күнәлары қанша жерден үлкен болса да, тәубе еткендер үшін өте кешірімді, әрі рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Уа иман келтіргендер, Алла қаһарын төккен қауымды өздеріңе дос тұтпаңдар. Кәпірлер қабірде жатқандардан қалай үміт үзген болса, олар да ақиреттен дәл солай үміт үзген. Саф сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Аспан әлемі мен жердегі жаратылыс біткеннің бәрі Алланы мінсіз һәм кемшілік атаулыдан ада екендігін айтып ұлықтайды. Ол азиз, бәрінен үстем әрі ұлы, хаким, әрісімен әрбір үкімі көптеген хикметтерге негізделген теңдессіз даналық иесі. Уа иман келтіргендер, өздерің істемейтін нәрсені неге айтасыңдар? Істемейтін істі айту Алланың алдында ең жек көрінішті нәрсе. Алла өзінің жолында бейне бір кірпіштері қорғасынмен қаланған берік құрылыс тәрізді қатар-қатар сап түзеп соғысатындарды жақсы көреді. Кезінде Мұса өз қауымына: уа халқым, менің өздеріңе келген Алланың елші екенімді біле тұра, мені неге мұншама қинайсыңдар деген еді. Олар осылайша хақ жолдан ауытқып қисық кеткенде, Алла да олардың жүрегін ақиқаттан ауытқытып жіберді. Яғни олардың табиғатын теріске айналдырды. Алла ондай күнәдан қайтпайтын азғын қауымды әсте тура жолға салмайды. Өз кезінде Мәриям ұлы Иса да: уа Исраил ұрпақтары, мен сендерге келген Алланың елшісімін. Өзімнен бұрын түскен Тәураттағы ақиқаттарды растау және өзімнен кейін келетін Ахмет есімді елшіні сүйіншілеу үшін жіберілдім деген. Алайда сол ардақты пайғамбар оларға ап-айқын дәлелдермен келген кезде, мұның әкелгенімен ісі анық сиқыр десті. Хақтың исламға шақырылып жатса да, ойынан шығарған өтірігін Аллаға телгеннен асқан залым бар ма? Алла ондай залым қауымға әсте тура жолға түсуді нәсіп етпейді. Олар Алланың нұрын ауыздарымен үрлеп сөндіргілері келеді, алайда кәпірлер қанша жерден жақтырмаса да, Алла өз нұрын тамамдайды. Яғни дінін толық түсіріп, күллі әлемге тегіс жаяды. Ол мүшриктер жақтырмаса да, хақтың исламды бүкіл діндерден үстем ету үшін пайғамбарын тура жол және хақ дінмен жіберген Алла. Уа иман келтіргендер, сендерді жан төзгісіз азаптан құтқаратын өте табысты кәсіпті көрсетейін бе? Аллаға һәм Расулына лайықты түрде иман келтіріп, Алла жолында мал пұлдарыңды да, жандарыңды да аямай күресесіңдер. Біле білсеңдер, солай істегендерің өздерің үшін қайырлы болмақ. Сонда Алла күнәларыңды кешіріп, жайқалған жасыл бауларының арасымен және зәулім сарайларының түбінен өзендер ағатын жәннат бақшаларына, түгесілмейтін нығмет пен мәңгілік шаттық мекені Адын жәннатындағы керемет үй-жайларға орналастырады. Ең үлкен жетістік, ең зор табыс деген осы. Сондай-ақ көңілдеріңе ұнайтын тағы бір нығмет бар. Ол Алладан келетін жәрдем мен жақында жүзеге асатын басқа да көптеген жеңістердің басы болатын ұлы жеңіс. Мүміндерге соны сүйіншіле. Уа иман келтіргендер, Алланың дініне һәм Расулына қолдау көрсететін жәрдемшілер болыңдар. Кезінде Мәриям ұлы Иса хауарилерінен: менің Аллаға барар жолдағы арқа сүйер жәрдемшілерім кімдер деп сұраған еді. Сонда хауарилер Алланың дініне һәм Расулына қолдау көрсететін жәрдемшілері біз боламыз деп жауап берген. Сөйтіп Исраил ұрпақтарының бір бөлігі Аллаға һәм Исаның пайғамбарлығына иман етсе, енді бір бөлігі күпірлік қылды. Біз иман келтіргендерге дұшпандарына қарсы қолдау көрсеттік. Сол себепті олар кәпірлерден үстем болды. Жұма сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Аспан әлемі мен жердегі жаратылыс біткеннің бәрі Алланың мінсіз
пәк һәм кемшілік атаулыдан ада екендігін жар салып ұлықтайды. Ол мәлик, шексіз билік иесі, құддус, өзі қандай мінсіз әрі пәк болса, күллі ғаламды да әрдайым таза ұстаушы. Азиз, бәрінен үстем әрі ұлы, хаким, әрісімен әрбір үкімінде көптеген хикметтер болған теңдессіз даналық иесі. Ол кітап иелеріне жатпайтын, хат танымайтын үмми қауымға өз ішінен бір елші жіберді. Ол елші оларға Алланың өзіне уахи еткен аяттарын оқиды. Оларды, яғни ой саналарын теріс түсініктерден, жүректерін жалған сенімдер мен күнә атаулыдан арылтады. Сондай-ақ оларға Алла түсірген кітап пен хикметті, яғни өзінің сүннеті арқылы Құранның мән мағынасын үйретеді. Әйтпесе олар бұған дейін анық адасуда еді. Сондай-ақ Алла оны әлгі хат танымайтын үмми арабтарға әлі қосыла қоймаған басқа қауымдарға да пайғамбар етіп жіберген. Ол азиз, бәрінен үстем әрі ұлы, хаким, әрісімен әрбір үкімінде көптеген хикметтер болған теңдессіз даналық иесі. Міне бұл Алланың қалаған құлына ғана нәсіп еткен шексіз шарапаты мен игілігі. Алла шексіз шарапат, зор игілік иесі. Тәуратты үйреніп, оны өзгелерге де үйрету және оның үкімдерін басшылыққа алып өмір сүру міндетін арқалағаннан кейін, оны тиісінше алып жүре алмағандардың мысалы бейне бір том-том кітап арқалаған есекке ұқсайды. Алланың аяттарына сенбеген қауымның мысалы қандай жаман еді. Алла ондай залым қауымды әсте тура жолға салмайды. Уа Мұхаммед, оларға: «Ей Жебірей дінін ұстағандар, егер бүкіл адамзат ішінде өздеріңді ғана Алланың жақын досымыз деп ойлайтын болсаңдар, бұл жалған дүниеде не істеп жүрсіңдер? Егер осы сөздерің рас болса, онда тап қазір өздеріңе өлім тілеңдер де Алламен қауышыңдар» деп айт. Алайда олар өз қолдарымен істеп ақиретке жолдаған күнәлары себепті Алламен қауышуды қаламайды. Сондықтан әсте өлім тілемейді. Алла күнәға белшесінен батқан ол залымдарды өте жақсы біледі. Ендеше оларға: сендер қашып жүрген өлім түптің түбінде алдарыңнан шығады да құтқармайтын құрығын салады. Содан кейін ғайыпты да, жарияны да, яғни сезім мүшелерімен сезіп білу мүмкін болмаған тылсым әлемді де, сезілетін жария әлемді де толық білетін Алланың құзырына қайтарыласыңдар. Сонда ол сендерді дүниеде не істеп не қойғандарыңнан толық хабардар етеді һәм жауапқа тартады деп айт. Уа иман келтіргендер, жұма күні азан айтылып намазға шақырылғанда дереу құтпа тыңдап намаз оқу арқылы Алланы зікір етуге асығыңдар. Шаруаларыңмен сауда саттықты доғара тұрыңдар. Біле білсеңдер, бұл өздерің үшін әлде қайда қайырлы болмақ. Намаз өтелген соң жер бетіне тараңдар және адал кәсіп қылып, Алланың шексіз шарапатынан ризық несібелеріңді іздеңдер. Бұған қоса күнделікті 5 уақыт намаз һәм басқа да құлшылықтар арқылы Алланы көп еске алыңдар. Сонда екі дүниеде де азаптан әрі қор болудан құтылып, мақсат мұраттарыңа жетесіңдер. Олар сауданы немесе ойын сауықты көргенде соған еліріп, сені құтпа оқып тұрған күйіңде тастап кете барады. Оларға Алланың құзырындағы, яғни ақиреттегі несібелерің дүниедегі ойын сауықтан және сауда саттықтан әлде қайда қайырлы. Алла қайырлы ризық беруші, құлдарына ризық несібе беруде теңдесі жоқ игілік иесі деп айт. Мунафиқун сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Уа Мұхаммед, мұнафықтар алдыңа келгенде біз куәлік етеміз, сен Алланың елшісісің дейді. Алла сенің өзінің елшісі екеніңді әлбетте біледі. Сондай-ақ Алла мұнафықтардың саған сенбейтініне және барып тұрған өтірікші екеніне куә болады. Олар ішкен ант суларын қалқан қылып, ел жұртты Алланың жолына сүрмей қақпайлауда. Олардың істеген істері неткен жаман. Себебі олар әуелі иман келтіргендіктерін айтады, алайда кейіннен істеген істері олардың іштей көпірлікке бой алдырғанын көрсетті. Сол үшін жүректеріне мөр басылды. Енді олар ақиқатты түсінбейді. Оларды көргеніңде түр тұлғаларын ұнатып қаласың. Майда тілді болғандықтан сөздеріне еріксіз құлақ түресің. Шынында олар дуалға сүйеулі бөренелер секілді, яғни жиында отырғанда өздерін әлде қандай етіп көрсету үшін дуалға сүйелген бөрене секілді шалқая түсіп кергіп отырады. Олар опасыз әрі сатқын болғандықтан үнемі қорқып, үрейленіп жүреді. Сондықтан да айқайдың бәрін өздеріне қарата айтылған деп ойлайды. Олар қас дұшпан, сол үшін олардан барынша сақтан. Құдай тас төбелерінен ұрып жандарын жаһаннамға жіберсін. Қалай ғана
ақиқаттан алшақтатылып, теріс жолдарға түсірілуде десеңші. Оларға, келіңдер, Алла елшісі сендер үшін Алладан жарылқау тілесін делінгенде, олардың қажеті жоқ дегендей бастарын шайқағанын, һәм әлдеқандай болып кекірейген күйде сырт айналып кете барғанын көресің. Әсілі олар үшін кешірім тілесең де тілемесең де оларға бәрібір. Алла оларды әсте кешірмейді. Өйткені Алла күпірлік пен күнәға белшесінен батып хақ жолдан тайған қауымды әсте тура жолға салмайды. Олар ел жұртты Алла елшісінің маңайындағы кедей-кепшіктерге қайыр садақа бермеңдер, әбден тарығып жан-жаққа босып кетсін деп үгіттейтін арсыздар. Анығында күллі аспан әлемі мен жердің қазыналары Аллаға тиесілі, алайда мұнафықтар мұның байыбына бармайды. Сондай-ақ олар күмәндарың болмасын, осыдан Мәдинаға аман сау оралатын болсақ, ұлықтар ол жерден бейшараларды міндетті түрде қуып шығады деп көкейді. Әйтсе де ұлылық бір Аллаға, Расулына және мүміндерге тән, алайда мұнафықтар мұны білмейді. Уа иман келтіргендер, мал мүліктерің мен бала шағаларың, жүректерің мен ой саналарыңды түгелдей жаулап сендерге Алланы еске алуды ұмыттырмасын. Яғни Аллаға лайықты түрде құлшылық етулеріңе кедергі келтірмесін. Біліп қойыңдар, кім-кім солай істейтін болса, нағыз зиян шеккендер солар. Қайсы біріңе болмасын, ажал жеткенде, уа Раббым, маған азғана уақыт мұрсат берсең, жатпай тұрмай қайырымдылық жасап, мол зекет садақа беріп, ізгі жандардың қатарына қосылар едім демей тұрып, өздеріңе ризық етіп берген нығметтерімізден Алла жолында һәм мұқтаждарға жұмсаңдар. Алла ажалы жеткен бірде-бір жанды кейінге қалдырмайды. Алла сендердің не істеп не қойып жүргендеріңнен толық хабардар. Тағабун сүресі. Рахман, әрі аса рахымды Алланың атымен бастаймын. Күллі аспан әлемі мен жердегі жаратылыс біткеннің бәрі Алланың мінсіз, пәк һәм кемшілік атаулыдан ада екендігін жар салып ұлықтай. Бар билік бір өзіне тән, бар мақтау мен шексіз мадақ та бір өзіне тән. Оның құдіреті барлық нәрсеге толық жетеді. Сендерді жаратқан бір өзі. Сөйте тұра, бірің кәпір, бірің мүмінсің. Алла сендердің не істеп не қойып жүргендеріңнің бәрін көруде. Ол күллі аспан әлемі мен жерді хақ мақсатта, орын-орнымен және ақиқатқа сүйенген мінсіз жүйеге негіздеп жаратты. Сендерге кескін келбет берді. Ол қандай көркем кескін келбет. Түбінде бәрің де оған қайтасыңдар. Ол күллі аспан әлемі мен жердегінің бәрін біледі. Сондай-ақ нені жасырып, нені жария етіп жүргендерің де оған аян. Тіпті ол көкіректердегі, яғни жүрек түкпіріндегі бар сырды біледі. Сендерге бұдан бұрын Алланы мойындамай күпірлік қылған қауымдар жайлы хабар жетпеді ме? Олар істеген күнәләрінің сазайын осы дүниеде тартты, ал ақиретте оларға жан төзгісіз азап бар. Өйткені пайғамбарлары оларға анық дәлелдер мен мұғжизалармен келген еді. Ал олар болса, сонда бізге өзіміз сияқты ет пен сүйектен жаралған бір пенде жол көрсетпек пе деп көкіді. Сөйтіп олар пайғамбарларды да көрсеткен мұғжизаларында мойындамай күпірлік қылды және ақиқаттан теріс айналып кері кетті. Алла да олардың өздеріне де иманы мен құлшылықтарына да мұқтаж емес екенін көрсетті. Алла ғани, ешкімге һәм еш нәрсеге мұқтаж болмаған, түгесілмейтін байлық егесі. Хамид, бар мақтау мен шексіз шүкіршілікке әбден лайық. Күпірлік қылғандар өлгеннен кейін қайта тірілмейтіндіктерін айтуда. Ендеше оларға былай де: жоқ, Раббыма серт, өлгеннен кейін міндетті түрде қайта тірілтілесіңдер һәм содан кейін дүниеде істеген істеріңнен хабардар етіліп, жауапқа тартыласыңдар. Бұл Алла үшін оп-оңай. Уа адамдар, ендеше Аллаға, Расулына және оған түсірген нұрымызға, Құранға қалтқысыз иман келтіріңдер. Алла сендердің не істеп не қойып жүргендеріңнен толық хабардар. Алла ұлы жиын күні бәріңді бір жерге, Арасат майданына жинайды. Ол біреулер үшін ұтатын, енді біреулер үшін ұтылатын күн. Кім-де-кім бір Аллаға иман келтіріп, игілікті істер істесе, Алла оның күнә қателіктерін өшіреді, және оны мәңгілікке жайқалған жасыл бауларының арасымен зәулім сарайларының түбінен өзендер ағатын жәннат бақшаларына кіргізеді. Ең үлкен жетістік, зор табыс деген міне осы. Алланы мойындамай күпірлік қылған және аяттарымызға сенбегендерге келсек, олар тозақтықтар. Олар сонда мәңгі бақи қалады. Ол қандай жаман ақырғы тұрақ, қандай жаман барар жер. Басқа келген әр жамандық Алланың рұқсатымен ғана болады. Кім-де-кім
Аллаға шын көңілден иман етсе, Алла оның жүрегін ақиқатқа және дұрыс бағытқа бұрады. Алла барлық нәрсені біледі. Аллаға қалтқысыз бағыныңдар, пайғамбарға да қалтқысыз бағыныңдар. Егер бағынудан бас тартатын болсаңдар, біліп қойыңдар, елшіміздің міндеті дінді ашық насихаттап жеткізу ғана. Шын әрі жалғыз Құдай Алла. Одан басқа тәңір жоқ. Олай болса, мүміндер бір Аллаға ғана арқа сүйеп тәуекел етсін. Уа иман келтіргендер, жұбайларың мен балаларыңның арасынан өздеріңе дұшпан болатындар да шығуы мүмкін. Ондайлардан сақ болыңдар. Әйтсе де соған қарамастан оларға кеңшілік жасасаңдар, кемшіліктері мен дүниелік мәселелерге қатысты жіберген қателіктеріне көз жұмып, оларды кешіре білсеңдер, онда біліп қойыңдар. Алла ғафур, құлдарының күнәлары қанша жерден ауыр болса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, тәубе етіп өзіне бет бұрған мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Дүние мүліктеріңде, бала шағаларыңда сендер үшін бірер сынақ, яғни сендерді хақ жолдан тайдыратын немесе адамдықтың кемеліне жеткізетін нәрселер. Одан басқа түк емес. Ал ең үлкен сый-сияпат, ең зор сауап Алланың құзырында. Сондықтан Аллаға тиісінше тағзым етіңдер және оған қарсы келіп, асы болудан шамаларың жеткенше сақтаныңдар. Ақиқатқа, Аллаға және пайғамбарларына құлақ асыңдар, бағыныңдар. Әрі өз игіліктерің үшін дүние мүліктеріңнің бір бөлігін Алла жолында және мұқтаждарға жұмсаңдар. Кім-де-кім нәпсісінің сараңдығы мен ашкөздігінен сақтана алса, мәңгілік азаптан құтылып, мақсат мұратына жеткен бақытты жандар міне солар. Егер Аллаға жақсы қарыз берсеңдер, яғни мал дүниелеріңнің бір бөлігін Алла разылығы үшін дін жолында және қайырымдылық мақсатта жұмсасаңдар, Алла берген қарыздарыңды еселеген үстіне еселеп қайтарады. Һәм күнәларыңды кешіреді. Өйткені Алла шәкур, игіліктің қарымын еселеп қайтарушы. Халим, құлдары қанша жерден күнәға батып, қателікке ұрынып жатса да кеңшілік жасаушы әрі өте сабырлы. Ол ғайыпты да, жарияны да, яғни сезім мүшелерімен сезіп білу мүмкін болмаған тылсым әлемді де, сезім мүшелерімен сезіліп білінетін жария әлемді де толық білетін, азиз, шексіз үстемдік пен ұлылық иесі, хаким, әрісі мен әрбір үкімі көптеген хикметтерге негізделген асқан даналық иесі. Талақ сүресі. Рахман, әрі аса рақымды, Алланың атымен бастаймын. Уа пайғамбар, әйелдеріңді талақ ететін кезде, олардың иддат, ажырасқаннан кейінгі күту мерзімін есепке ала отырып, талақ етіңдер, және иддат мерзімін жақсылап есептеңдер. Раббыларың Алладан қорқыңдар. Оған қарсы келіп асы болудан сақтаныңдар. Талақ айтқан әйелдеріңді зина секілді анық арсыздыққа бармайынша, иддат мерзімі аяқталмай тұрып үйлерінен шығармаңдар, қумаңдар. Олар да өз беттерімен кетіп қалмасын. Міне бұлар Алланың белгілеп қойған шектеулері. Кім-де-кім Алланың белгілеген шектеулерінен асатын болса, өз-өзінің обалына қалары сөзсіз. Қайдан білесің? Бәлкім Алла бұдан кейін мүлдем басқа жағдай туғызар. Олар күту мерзімінің соңына жеткенде, не жақсылықпен өздеріңе адал жар етіп алып қалыңдар, не болмаса жақсылықпен ажырасыңдар. Екі жағдайда да өз араларыңнан екі әділ ер адамды куәгер қылыңдар және куәгерлік міндетті Алла разылығы үшін дұрыс атқарыңдар. Аллаға және ақирет күніне иман келтіргендерге берілетін нұсқау осы. Кім-де-кім Аллаға тиісінше тағзым етсе, және оған қарсы келіп асы болудан сақтанса, Алла оған тығырықтан шығатын жол ашып береді. Сондай-ақ оған еш ойламаған жерден ризық нәсіп етеді. Кім Аллаға арқа сүйеп тәуекел етсе, оған қолдаушы һәм медеткер ретінде бір Алла жеткілікті. Алла бұйрығын міндетті түрде жүзеге асырады. Шүбәсіз Алла әр нәрсе үшін алдын ала белгілі бір өлшем белгілеп қойған. Талақ айтқан әйелдеріңнің арасындағы жасы жетіп етеккірден бір жолата үмітін үзгендердің иддат күту мерзіміне қатысты күмәндансаңдар, олардың иддат күту мерзімі 3 ай. Қандай да бір себеппен әлі етеккір көрмегендердің де күту мерзімі сондай. Ал аяғы ауыр әйелдердің иддат күту мерзімі күйеулерімен ажырасқан жағдайда да, жесір қалған жағдайда да босанған соң аяқталады. Кім-де-кім Аллаға тиісінше тағзым етсе, һәм оған қарсы келіп асы болудан сақтанса, Алла оның ісін жеңілдетеді, оңғарады. Алланың сендерге түсірген пәрмені осы. Кім-де-кім Аллаға тиісінше тағзым етсе,
һәм оған қарсы келіп асылық қылудан сақтанса, Алла оның анда-санда болса да жасап қоятын күнә қателіктерін өшіреді, һәм сауабын зор қылып, еселеп өсіреді. Талақ етіліп, иддат мерзімін күтіп отырған әйелдеріңді шамаларың келгенше, өз үйлеріңде тұрғызыңдар және нәпақаларын беріңдер. Оларды өздеріңнен қалай да бездіру үшін жағдайларын қиындатып, қысым көрсетпеңдер. Егер олар жүкті болса, босанғанға дейін нәпақаларын беріңдер. Егер босанғаннан кейін балаларыңды сендер үшін, яғни сендерге сүтана жалдатпай-ақ, өздері емізетін болса, сүт ақыларын төлеңдер. Ақы мәселесін өзара дін және өздерің өмір сүретін қоғамның шарттарына сай жақсылап келісіп алыңдар. Ал егер біріңе-бірің қиындық туғызып өзара келісе алмасаңдар, ондай жағдайда баланы әкесінің есебінен емізетін басқа әйел қарастыруға болады. Ауқатты адам қолына қараған әйел бала-шағасына ауқатына қарай мол нәпақа берсін. Ал ризық несібесі шектеулі болған, Алланың өзіне нәсіп еткен жағдайына қарай нәпақа берсін. Алла ешбір жанға өзі берген мүмкіндіктен артық жүк артпайды. Алла әр қиындықтың артынан бір жеңілдік нәсіп етеді. Қаншама елдің халқы азғындыққа салынып, Раббыларының һәм оның елшілерінің бұйрығына бағынудан бас тартты. Сөйтіп, біз оларды қатаң жауапқа тарттық, һәм адам айтқысыз азапқа салдық. Олар істеген күнәләрінің сазайын тартты, һәм істерінің ақыры орны толмас зиянға айналды. Алла олар үшін дүниедегі азапқа қоса ақиретте де ауыр азап дайындап қойды. Ендеше, иман келтірген ақыл иелері, Аллаға тиісінше тағзым етіңдер һәм оған қарсы келуден сақтаныңдар. Расында, Алла сендерге ненің жақсы, ненің жаман екенін түсіндіріп, ақиқатты баяндайтын кітап түсірді. Сондай-ақ сендерге жан-жақты үлгі болып, хақ жолды көрсететін елші де жіберді. Ол иман келтіріп, игілікті істер істегендерді қараңғы түнектерден жарыққа шығару үшін Алланың анық аяттарын сендерге оқып жеткізуде. Кім-дегім Аллаға иман келтіріп, игі істер істесе, Алла оны мәңгілікке жайқылған жасыл бауларының арасымен және зәулім сарайларының түбінен өзендер ағатын жәннат бақшаларына кіргізеді. Расында Алла ондай құлына дүниеде иман һәм игі істерден, ал ақиретте жұмақ һәм ондағы сансыз нығметтерден тұратын қандай тамаша ризық нәсіп еткен десеңші. Ол 7 қат көкті және жерді де сол сияқты қат-қабат етіп жаратқан Алла. Оның күллі болмысқа, жаратылыс атаулыға қатысты бұйрықтары осылардың арасында түседі. Міне бұл Алланың құдіретінің барлық нәрсеге жететінін, сондай-ақ Алланың ілімімен барлық нәрсені қамтығанын білулерің үшін. Тахрим сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Пайғамбар, жұбайларыңның көңілін табам деп, неліктен оларға жоламай, өз-өзіңді жөнсіз қинап, Алланың адал еткенін өзіңе харам етесің. Алла ғафур, құлдарының күнәлері қаншалықты ауыр болса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Мүміндер, Алла қажет кезде, анттарыңды бұза аласыңдар деп үкім шығарып, сендерге оның кәффаратын өтемін белгілеп берді. Алла сендердің қамқор иелерің. Ол әлим, бәрін білетін шексіз ілім иесі, хаким, әрісімен әрбір үкімі көптеген хикметтерге негізделген асқан даналық иесі. Кезінде пайғамбар жұбайларының біріне көңіліндегі сырын ақтарған еді, алайда жұбайы ол сырды басқа біреуге ашып қойғанда, Алла тағалада елшісін ашылған сыр жайынан хабардар етті. Сонда пайғамбар әлгі жұбайына ашқан сырының біразын айтып, біразын бетіне басып ұялтпай-ақ қояйын деп айтпады. Осылайша пайғамбар жұбайын ашылған сыр жайынан хабардар еткенде, ол таңырқап, мұны сізге кім айтты деп сұрады. Сонда пайғамбар, мені бұл жайдан алим, бәрін білетін шексіз ілім иесі, хабир, барлық нәрседен толық хабардар болған Алла хабардар етті деп жауап. Пайғамбардың сырын әңгімелеріне арқау еткен оның қос жұбайы, егер екеуің де тәубе етсеңдер, өздерің үшін жақсы болмақ. Өйткені жүректерің пайғамбарға деген ықыластан бір сәтке болса да ауытқып кетті. Ал егер тәубеге келудің орнына бір-біріңе болысып оған қарсы келетін болсаңдар, онда біліп қойыңдар, шүбәсіз Алла оның қамқоршы иесі. Сондай-ақ Жәбірейіл мен мүміндер арасындағы ізгі жандар да, періштелер де оның жақтастары. Егер ол сендерге талақ айтса, бәлкім Раббысы оған сендерден де жақсы, Аллаға қалтқысыз мойын сұнған
иманы кәміл, Аллаға һәм Расулына шын көңілмен бағынатын, тәубешіл, құлшылыққа жаны құмар, көп ораза ұстайтын жесір әйелдер, немесе бет ашылмаған, пәк қалыңдықтар нәсіп етер. Уа иман келтіргендер, өздеріңді һәм отбасыларыңды имандылыққа, адамгершілікке баулу арқылы, отына адамдар мен тастардан тұратын алапат оттан қорғаңдар. Оның басында қорқынышты, аяуды білмейтін тым қатал, жауапты періштелер болады. Олар әсте Алланың әміріне қарсы келмейді, және өздеріне берілген бұйрықты бұлжытпай орындайды. Әй кәпірлер, бүгін бостан-босқа сылтау айтып, кешірім сұрамай-ақ қойыңдар. Дүниеде не істеген болсаңдар, тек соның қарымын алып, жазасын тартасыңдар. Уа иман келтіргендер, шынайы түрде тәубе етіп, Аллаға бет бұрыңдар. Міне сонда Раббыларың күнә қателіктеріңді өшірер, һәм бәріңді жайқалған жасыл бауларының арасымен және зәулім сарайларының түбінен өзендер ағатын жәннат бақшаларына кіргізер. Ол күні Алла пайғамбарды және жанындағы мүміндерді жерге қаратпайды. Олардың нұры алдарына әрі оң жақтарына шығып, алып-жұп жолдарына жарық түсірумен болады. Сонда олар: уа Раббымыз, нұрымызды толықтырғайсың һәм бізді кешіргейсің, сенің құдіретің барлық нәрсеге толық жетеді деп жалбарынады. Уа пайғамбар, кәпірлер мен мұнафықтарға қарсы, заман мен басқа да талаптарға сай күрес жүргіз. Оларға қарсы тұрғанда күшті әрі табанды бол. Олардың барар жері тозақ. Ол қандай жаман ақырғы тұрақ, қандай жаман барар жер. Алла күпірлікке белшеден батқандар үшін Нұхтың әйелі мен Луттың әйелін мысалға келтірді. Екеуі де құлдарымыз арасындағы екі ізгі құлымыздың некелі жар еді. Алайда олар күпірлікке бой алдырып, һәм дін дұшпандарына болысып, жұбайларына опасыздық жасады. Жұбайлары пайғамбар болса да, ол екеуін Алланың жазасынан арашалап ала алмады. Сөйтіп екеуіне тозаққа кіретіндермен бірге сендер де кіріңдер делінеді. Сондай-ақ Аллаға иман келтіргендер үшін Фирғауынның әйелін мысалға келтіреді. Кезінде ол: уа Раббым, мен үшін өз құзырыңда жұмақта бір үй тұрғызғайсың. Мені Фирғауыннан және оның жаман ісінен, зұлымдығынан сақтай көр. Мені бұл залым қауымнан құтқара көр деп жалбарынған еді. Сонымен қатар, мүміндер үшін ар мен әбирін сақтай білген Имран қызы Мәриямды да мысалға келтіреді. Біз оған рухымыздан үрледік. Ол Раббысының бұйрық, тыйым, уәде, ескерту мағыналарын білдіріп, уақи жолымен түскен сөздермен құлдарына түсірген барлық кітаптарын шын көңілден мақұлдады. Ол Аллаға жан тәнімен, бар ықыласымен мойын сұнғандардың бірі һәм бірегейі болды. Мүлк сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Бар билік бір өзінің қолында болған, шексіз игілік пен құт берекенің жалғыз иесі Алла қандай ұлы. Оның құдіреті барлық нәрсеге толық жетеді. Ол қайсы бірің анағұрлым игі һәм сауапты іс істер екен деп, бәріңді сынап көру үшін өлім мен өмірді жаратты. Ол азиз, бәрінен үстем әрі ұлы, ғафур. Құлдарының күнәлары қанша жерден ауыр болса да, тәубелеріне келген жағдайда оларға өте кешірімді. Сондай-ақ ол жеті қат көкті бірінің үстіне бірін келтіріп, асқан шеберлікпен жымдастырып, сондай үйлесімдетіп жаратты. Рахманның жаратуында ешқандай ақау, жүйесіздік көре алмайсың. Көз тігіп қарашы, қандай да бір ақау көре аласың ба? Содан соң тағы да қайта-қайта көз жібер. Ақырында жанарың Алланың шексіз құдіретінің алдында қор болған, әрі оның жаратқанынан еш ақау таба алмай ұнжырғасы түсіп талған күйде кері қайтады. Расында біз жерге ең жақын аспанды шам-шырақтармен безендірдік, әрі олардың бір парасын шайтандарға атылатын оқ қылдық, һәм сол шайтандар үшін алаулаған от дайындадық. Сондай-ақ Раббысын мойындамай күпірлік еткендерге, немесе Аллаға қатысты ақиқаттарды жоққа шығаратындарға да жалынатқан жаһаннам азабы бар. Ол қандай жаман ақырғы тұрақ, қандай жаман барар жер. Олар жаһаннамға тасталғанда, жаһаннамның оларды жұтып қойғысы келіп қатты ышқынғандығы жан түршігерлік гуілі мен бұрқ-сарқ қайнаған даусын естиді. Жаһаннам долданғаннан жарылуға шақ қалады. Оған күнәһарлардың жаңа бір легі тасталған сайын ондағы сақшы періштелер олардан: сендерге ескертуші пайғамбар келмек пе еді деп сұрайды. Сонда олар: иә, бізге ескертуші пайғамбар келуін келді ғой, алайда біз оны өтірікшіге балап, өзіне де
сөзіне де сенбедік, һәм оларға, Алла еш нәрседе түсірген жоқ, сендер қатты адасудасыңдар, басқа түк демес деген едік деп жауап береді. Сондай-ақ олар, егер кезінде олардың ескертулеріне құлақ асқанымызда, яки ақылға салып ойланғанымызда, қазір мына жалын атқан отқа тасталып жатқандардың ішінде болмас едік деп аһ ұрады. Міне осылайша күнәләрін мойындайды. Жалын атқан отқа түсетін тозақтықтар Алланың рахымынан аулақ болсын. Ал Раббысын көрмесе де, оған тиісінше тағзым етіп, одан лайықты түрде имен етіндерге тосын кешірім мен үлкен сый бар. Айтайын деген сөздеріңді қаласаңдар, іштеріңе бүгіп қалыңдар. Қаласаңдар ашық айтыңдар, Алла үшін бәрібір. Өйткені Алла көкіректегі, яғни жүрек түкпіріндегі бар сырды біледі. Жаратқан білмей ме? Ол латиф, ешкім көреде сезе алмайтын нәрселерді көріп, сезе алушы, шексіз ілімімен жүрек түкпірінде жатқан ең құпия сырлардың бәрін білуші. Хабир, бәрінен толық хабардар болушы. Жерді бейне бір жуас малдай сендерге көмбіс етіп бағындырып қойғанда, бір өзі, ендеше оның төсінде, яғни тау-тастар мен сай-салаларында және түкпір-түкпірінде емін-еркін жүріп тұрыңдар, һәм Алланың өздеріңе нәсіп еткен ризығынан жеңдер, игіліктеріңе жаратыңдар. Алайда естеріңде болсын, ақыр соңында бәріңде оның алдына барасыңдар. Жоқ әлде бәрін жоғарыдан көріп бақылап тұратын, яғни бәрінен үстем болған ұлық Алланың өздеріңді алапат зілзалаға тап қылып, жерге жұтқызып жібермейтіндігіне сенімдісіңдер ме? Міне сол кезде жердің сілкінгенін көресіңдер, яки бәрін жоғарыдан көріп бақылап тұратын, яғни бәрінен үстем болған ұлық Алланың төбелеріңе тас жаудыратын алапат дауыл тұрғызбайтындығына сенімдісіңдер ме? Ендеше осы ескертуімнің мән жайын жақында білетін боласыңдар. Шынтуайтында, олардан бұрын өткен кәпір қауымдар да өздеріне келген хақ дін мен хақ пайғамбарларды өтірікшіге балап сенбейтін. Ендеше оларға берген жазамның қалай болғанын көр. Төбелерінде қаз-қатар тізіліп, қанат қағып ұшқан құстарға зер салып қарамай ма? Оларды әуеде Рахманнан басқа ешкім ұстап тұрған жоқ. Күмәнсіз ол барлық нәрсені толық көріп тұрады. Өздеріңді қолдауға әркез дайын тұратын әскердей көріп, сонша сеніп, табынған тәңірлерің қане кімдер екен? Қолдарынан не келеді екен? Рахманнан басқа сендерге қолдау көрсететін һәм жеңіске жеткізе алатын бірде-бір күш-қуат жоқ. Шүбәсіз кәпірлер оңбай алдануда, басқа түк емес. Егер Рахман сендерге ризық несібе беруді мүлдем тоқтатса, өздеріңе одан басқа ризық несібе беретін кім бар? Анығында олар қасарсып ақиқатқа мойынсұнбауда, һәм оны жек көруде. Өздерің ойлаңдаршы, діттеген жеріне кім адаспай тура жетеді? Түскен жолының ой шұқырын білмеген күйде жер бауырлап жылжыған адам ба? Жоқ әлде діттеген жеріне тура жеткізетін түп-түзу жолмен, бойын тіктеп өз аяғымен кетіп бара жатқан жан ба? Уа Мұхаммед, оларға былай де, сендерді көркем бейнеде жаратқан әрі сендерге есту қабілетін, көзді және жүрек түкпіріндегі рухани сезімдерді берген де бір Алла. Соған қарамастан, сендер өте аз шүкіршілік етесіңдер. Сондай-ақ оларға былай де, сендерді жоқтан жаратып, көбейтіп, жер бетіне жайғанда бір өзі, ақырында бәрің оның дәргейіне жиналасыңдар. Алайда олар, егер айтқандарың рас болса, бұл уәде қашан жүзеге асады, яғни Алланың алдына қашан барамыз деп сұрайды. Ендеше оларға былай де, бар ілім бір Алланың құзырында, сондықтан сұраған нәрселерің бір Аллаға ғана аян. Мен бар болғаны, ашық ескертушімін. Алайда, уәде етілген қияметтің орнайтын сәтін көргенде, көпірлікке белшесінен батқандардың түрі бұзылып, жүзі қара қошқыл тартып кетеді. Сонда оларға өздеріңше мазаққа айналдырып, келсе келмей ме дегендерің міне осы делінеді. Оларға былай де, Алла мені әрі жанымдағы мүміндерді құртып жіберді, яки бізді есіркеп, рахмына бөледі делік. Енді айтыңдаршы, өздерің сияқты кәпірлерді жан төзгісіз азаптан кім құтқарып қалады? Ол Рахман Алла. Біз оған иман келтірдік. Бір өзіне арқа сүйеп тәуекел еттік, ендеше кімнің анық адасуда екенін жақында білетін боласыңдар. Қане айтыңдаршы, бар суларың жер түбіне тартылып, ізім ғайым жоғалып кетсе, сендерге қайтадан тұщы қайнар суды кім шығарып бере алады? Қалам сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Нун, қаламға және қалам иелерінің жазғандарына зерт. Уа Мұхаммед, сен Раббыңның өзіңе нәсіп еткен шексіз нығметінің арқасында жын ұрған адам емессің.
Шүбәсіз сен үшін қисапсыз әрі толассыз сый-сияпат бар. Шүбәсіз сен теңдесі жоқ ұлы көркем мінез құлыққа иесің. Жақында өзің де көресің, олар да көреді. Кімнің шынымен жынды екенін әлі-ақ көресіңдер. Шүбәсіз Раббың өзінің жолынан кімнің тайып кеткенін, сондай-ақ кімнің тура жолда екенін бәрінен де жақсы біледі. Ендеше, ақиқатты мойындамайтындардың ырқына бағынба. Олар сенің өз сеніміңнен баз кешіп, өздеріне жағынғаныңды қалайды. Сөйтіп есесіне өздері де саған жағынбақ. Ендеше мыналардың ешбірінің ырқына бағынба. Ант бергіш қадірсіздің, өзгелерді кемсітіп ар-намысқа тиетіннің, сөз тасығыш өсекшінің, үнемі жақсылықтың алдын кескестейтіннің, шектен шыққан әрі күнәға белшесінен батқан залымның, қатыгез озбырдың, сондай-ақ тексіздің, дәулетті һәм әулетті екен деп ырқына бағынба. Оған Алланың аяттары оқылып дәріптелгенде, бұлар бұрынғылардың аңыз әпсанасы дейді. Жақында оның танауына әсте өшпейтін қара таңба басамыз. Біз әлгі бау-бақша иелерін қалай сынаған болсақ, бұларды да дәулеті мен әулетіне сеніп тәкаппарланып ақиқатты жоққа шығарған үшін қуаңшылықпен сынадық. Кезінде әлгі бау-бақшаның иелері бақшадағы жемісті таң сәрден тұрып, жан баласына сездірмей, сыпырып-сиырып жинап аламыз деп серттескен еді. Сөйтіп олар еш нәрсені ескермеді. Яғни Алланың қалауында кедей-кепшіктерді де қаперіне алмады. Алайда олар ұйықтап жатқанда, Раббыңнан келген алапат-апат бау-бақшаны түгін қалдырмай жалмады. Сөйтіп, әлгі жемісі балбырап пісіп тұрған бау-бақша бір-ақ түнде қап-қара күлге айналды. Таң сәрде әлгі серттескен топ бір-біріне былай деп үн қатты. Қане, жинап алмақ болсаңдар ертелетіп жеміс-жидектеріңнің басына барыңдар. Сөйтіп олар бірден жолға шықты. Жол жөнекей өзара былай деп сыбырласып бара жатты. Абайлаңдар, бүгін бірде-бір пақыр міскін бау-бақшаға кіруші болмасын. Ешбірін маңайларыңа жолатпаңдар. Сөйтіп бау-бақшаға бірде-бір пақыр міскінді кіргізбеуге белді бекем бу, һәм бүкіл жемісті жан баласына сездірмей жинап аламыз деген нық сеніммен ертелетіп жолға шықты. Алайда бақшаны көргенде, өз көздеріне өздері сенбей былай деді. Шамасы, біз жолымыздан адасып басқа жерге келдік. Жоқ, біз бір бәлеге ұшырадық. Бар өнімнен қағылдық. Сонда араларындағы ар-ожданы ояу турашыл біреуі, мен сендерге Алланы ұлықтаңдар деп айтпап едім. Кезінде мұны ескермедіңдер, ең болмаса енді тәубеге келіп, Алланы тиісінше ұлықтаңдар деді. Сонда олар, уа Раббымыз, біз сені ұлықтаймыз. Расында біз өз-өзімізге қиянат жасадық деді. Содан кейін бірін-бірі жазғырып кінәлай бастады. Өзімізге де обал жоқ. Расында біз барып тұрған азғын екенбіз. Раббымыз бізге одан да қайырлы бақша нәсіп етеді деп үміттенеміз. Біз енді Раббымызға толық бет бұрамыз. Бар жақсылықты бір өзінен күтеміз. Жақсылықтың қадірін білмейтін, алғысы жоқтарға бұл дүниеде берілетін жаза міне осындай. Ал ақиреттегі жаза одан әлде қайда үлкен. Адамдар соны білсе ғой. Аллаға шын көңілден тағзым етіп, оған қарсы келуден барынша сақтанғандар үшін Раббыларының дәргейінде қисапсыз һәм көз көріп құлақ естімеген нығметтерге толы жәннат бақшалары бар. Біз Аллаға шын жүректен мойын сұнғандар мен күнәға белшесінен батқан азғындарға бірдей қараймыз ба? Сендерге не болған? Қалай үкім шығарасыңдар? Жоқ әлде, қолдарыңда Алладан түскен кітап бар ме? Мұндай үкімдерді содан оқып білудесіңдер ме? Ол кітапта сендердің қалауларың болсын деп жазылған бекен? Жоқ әлде онда сендер не нәрсеге қандай үкім шығарсаңдар солай болады деген қияметке дейін күшін жоймайтын өздеріңе берген сертіміз бар ма еді? Олардан сұрашы. Араларында әлгіндей сертіміздің бар екеніне кепіл бола алатын кім бар екен? Жоқ әлде олардың Аллаға тең көрген бір қатар құдайлары бар ма? Һәм олар әлгі құдайларынан қалағандарыңды істеп өз беттеріңмен үкім шығара аласыңдар деген кепілдік алған бекен? Егер айтқандары рас болса, қане, Аллаға тең көрген әлгі құдайларын көрсетсінші көрейік. Күндердің күнінде ақиқат анық болып көрінеді. Және іс насырға шабат сонда күллі жаратылыс құдіреті күшті жалғыз жаратушыға сәжде етуге шақырылады. Алайда тіршілігінде өз еркімен сәждеге бас қоймағандар сәжде ете алмайды. Үрейге толы көздерін жерден ала алмай, сор жеңіп әбден қор болады. Олар дүниеде есен сау жүргенде сәжде етуге шақырылатын, алайда оған мүлде құлақ аспайтын. Олай болса осынау қасиетті сөзге, яғни Құранға сенбегенді маған тапсыр. Ондайларды білдірмей, аңдамаған жерден бірте-бірте құрдымға батырамыз.
Мен оларға тек мұрсат берудемін. Менің тұзағым, яғни кәпірлерге қарсы қолданатын шараларым қалт жібермейтін өте берік. Уа Расулым, жоқ әлде олар саған әбден қарыздар болып, еңселерін тіктей алмай қалатындай дінді насихаттағаның үшін олардан ақы талап етіп жүрмедің? Жоқ әлде ғайып, яғни тағдыр сынды жан баласы білмейтін нәрселер солардың қолында болып, адамдардың тағдырын енді солар жазам екен? Уа Мұхаммед, алайда сен сабыр сақтап Раббыңның үкімін күт. Балыққа жолдас болған кісідей, яғни Юнус пайғамбар сияқты болма. Ол кезінде зар жұтып, Раббысына жалбарынған еді. Егер оның дұға мінәжаты дер кезінде қабыл болып, Раббысының рахымы түсіп медет бермегенде, жазғырылған күйде шөл далаға шығарылып тасталар еді де, ешкімге керек болмай, сонда жападан жалғыз қалар еді. Алайда Раббысы оны арнайы таңдады да, ең ізгі құлдарының бірі қылды. Ол кәпірлер үгіт насихатқа, иләһи нұсқауларға толы зікірді, яғни Құранды естігенде, көкіректерін ыза кек кернеп, сені көздерімен ішіп жеп, мұрттай ұшыра жаздайды. Яғни олар саған сұқ көздерін қадап, көз тигізіп, тіпті қолдарынан келсе бір жолата құртып жібергісі келеді. Һәм сен жайлы, шүбәсіз ол жын шайтан ектеген мәжнүн деседі. Анығында ол жын мен адамзат сынды саналы жаратылысқа арналған үгіт насихатқа және иләһи нұсқауларға толы кітап. Хаққа сүресі. Рахман әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Шүбәсіз орнайтын хақ күннің не екенін білесің бе? Алла білдірмейінше ол хақ күннің не екенін қайдан білесің? Сәмуд пен Ат қауымы да жер дүниені тып-типыл қылатын қиямет қайымға сенбеді. Қиямет қайымды жоққа шығарған үшін Сәмуд қауымы ақыры арты алапат зілзалаға ұласқан жан түршігерлік гүрілмен тып-типыл етілді. Ал Ат қауымы болса, гүріл атқан құйынды дүлей дауылмен тып-типыл етілді. Алла оларға сол бір дүлей дауылдан 7 түн, 8 күн бойы көз аштырмады. Егер сол арада болғаныңда, ол қауымды қураған құрма ағашының кеуек діңіндей әр жерде сұлап жатқанын көрер едің. Ал енді қазір солардың жұханасын, яғни солардан аман қалған жан баласын көре аласың ба? Фирғауын да, одан бұрынғы көптеген қауымдар да, Лут қауымы жайлаған аст үстіне келтірілген елді мекендер де сол бір кешірілмес күнәдан, яғни күпірліктен, қияметті жоққа шығарудан көз ашпады. Мұнымен қоймай, олар Раббыларының елшісіне де қарсы келді. Ақыры Алла оларды бас салып оңдырмай жазалады. Расында Нұх пайғамбар заманында жер дүниені топан су басқанда, сендерді, яғни сендердің иман айтқан ата-бабаларыңды буырқанған топан судың бетінде жүзген сенімді кемемен біз алып жүрген едік. Міне біз соны ұрпақтан ұрпаққа жететін ғибрат қылдық. Һәм ұққыш құлақтардың оған құлақ асып, жақсылап ұғып алуын қаладық. Кесімді мезгіл жетіп, сур бар күшпен үрленгенде, жер мен таулар түбімен қопарылып, бір-біріне қатты соқтығыстырылғаннан быт жыты шыққанда, міне болмай қалмайтын, алдын алу мүмкін болмаған ұлы уақиға, яғни қиямет қайым, сол күні орнайды. Сол күні аспан күмбезі шатынап айрылады да, семіп шөгіп кетеді. Ал періштелер көктің жиегінде болады. Сол күні күллі жаратылыстың үстінде Раббыңның аршын 8 періште көтеріп алып жүреді. Сол күні жауапқа тартылу үшін Алланың алдына келтірілесіңдер. Сөйтіп Алланың алдында бірде-бір жасырын сырларың болмайды. Нәтижеде кімнің амал дәптері оң жағынан берілсе, ол көңілі тасып. Қане, келіңдер, оқыңдар. Мінекей менің амал дәптерім. Шынтуайтында мен дүниеде істеген істерім жөнінде есеп беретініме имандай сенген едім дейді. Ол енді көңіліне өте ұнайтын, мәңгілік бақытты өмірге қадам басады. Сондай ғаламат жәннат бақшасында мәуелеген мейуалары қол жетім жерде тұрады. Онда оларға былай деп үн қатылады. Өткен күндерде істеп осы жерге жолдаған игі де сауапты істеріңнің қарымы ретінде тәбетпен ішіңдер жеңдер ас болсын. Ал амал дәптері сол жағынан берілгенге келсек, былай деп ақырат. Әттең, маған амал дәптерім берілмей-ақ қойғанда ғой. Есебім жайлы да еш нәрсе білмегенімде ғой. Шіркін, өліммен бірге бәрі бітсе болар еді. Байлығымның маған титтей де пайдасы тимеді. Бар пәрменім мен билігімде ғайып болды. Содан Алла азап періштелеріне былай деп пәрмен қылады.
Оны ұстаңдар да, бірден кісендеңдер. Содан кейін оны жалынатқан жаһаннамға тастаңдар. Содан соң ұзындығы 70 аршын шынжырмен матаңдар да, сол күйінде жаһаннамға тастаңдар. Өйткені ол ұлық Аллаға сенбейтін еді. Һәм өзі сараң болғанымен қоймай, өзгені де пақыр міскінді тамақтандыруға құлшындырмайтын еді. Нәтижеде, бүгін бұл жерде оның жан досы болмайды. Іріңнен басқа ішер асы да болмайды. Оны күпірлік, Аллаға серік қосу, зұлымдық сынды кешірілмес күнәға батқан күнәһарлардан басқа ешкім жемейді. Жоқ, көріп жүрген нәрселеріңе серт, һәм көре алмайтын нәрселеріңе серт. Шүбәсіз ол қасиетті Құран. Аса ардақты елшінің жеткізген сөзі. Ол шайырдың сөз емес. Сендердің иман етуге деген пейілдерің неткен болмашы еді. Ол көріп келдің де сөз емес. Ой таразыларың неткен жұтаң еді. Ол күллі әлемнің Раббысынан бірте-бірте түсіп жатқан кітап. Егер ол елші кейбір сөздерді өз ойынан шығарып, бізге таңған болса, шүбәсіз оны бас салып, содан кейін күре тамырын қияр едік. Араларыңнан ешкім бұған кедергі болып, оны арашалап қала алмас еді. Сондай-ақ Құран тақуа жандарға жөн сілтейтін теңдессіз жолбасшы. Араларыңда оған сенбейтіндердің бар екенін анық білеміз. Алайда сол Құран қиямет күні кәпірлер үшін өкініш себебі болады. Шүбәсіз ол берген әрбір мәліметінде ақиқат екендігінде титтей де күмән болмаған хақ кітап. Уа ардақты пайғамбар, ұлық Раббыңның есімін ұлықта, яғни Раббыңның мінсіз екенін жар сал.